Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Сіздерге мен бүгін дәл осы құрақ түрін тігіп көрсетейін деп отырмын. Бұл оп-оңай тігілетін құрақ. Керемет кішкентай ғана құрақ түрі. Өте оңай құрақ түріміз. Біз бұл құрақты тігу үшін бізге ленталар екі енін 2,5 қылып кесіп аламыз да, ұзын-ұзын лента қылып жасап аламыз. Қызыл, көк, сары, сондай қандай матаңыз бар содан. Соны бір тұтас матаға тігіп шығамыз. Дәл осылай тігеміз. Ленталар тігіп аламыз да. Тігіп алып, оны бұрыш қылып кестім мен бұны. Осылай бұрыш қылып кесіп аласыздар. Содан біріктіргенде осындай керемет құрақ түрі шығады. Мен біреуін бұрыш қылып тігемін, біреуін квадрат құрағы болады. Оңай тігілетін, оңай және жеңіл құрақ десек болады. Астына қыбы мата қойдық, соған ұзын-ұзын лентамызды тігіп аламыз. Тігіп алып, өзіңіздің қалағаныңызша өлшеп кесіп аласыздар да, содан бір-біріне біріктіріп, осындай құрақ түрін шығаруға болады. Керемет әдемі құрақ түрі. Мен осы құрақтың сіздерге мен бүгін дәл қазір квадратын тігейін деп отырмын. Осылай кесіп алдым. Лентамызды өзіңіздің қалағаныңызша кессеңіздер болады. Менде осындай 4 қатар болды. Жеңіл оңай бүгінгі құрақ түрі. Осы квадратымызды мен бағана кесіп дайындап қойдым. Осыны бір-біріне осылай тігеміз. Біреуін ромбик қылдым, біреуін бұрыш қылдым, біреуін квадрат қылайын деп отырмын. Сіздерге айта кетейін. Менің YouTube арнама міндетті түрде жазылыңыздар. Колокольчикті басыңыздар. Күнделікті жаңа видеоны көріп отырасыздар. Одан кейін комментарий жазыңыздар. Лайк басыңыздар. Сіздердің жазған комментарияны міндетті түрде мен оқимын. Уақытым болып жатса оқып шығамын. Ендігі осы бүгінгі өткеннен бері сіздерге қиын тігілетін құрақ түрлерін көрсетіп жүрдім. Енді бүгінгі тігетін құрағымыз өте жеңіл, оңай құрақ түрі. Чей құрақтан құралған сияқты. Ал енді бастайық. Бір-біріне біріктіріп аламыз. Мынаны былай қарай қаратып аламыз да, осыны тігіп шығамыз. Біреуін тігіп алдық. Енді екіншісін тігетін боламыз. Кішкентай квадрат құрақ болып шығады. Жеңіл оңай құрақ түрі. Міне бір-біріне біріктіріп тігіп алдық. Енді осыны дәл осылай қаратып тігетін боламыз. Міне достар, бізде керемет квадрат үлгідегі құрағымыз шықты. Енді шетін біркелкі қылып тігіп аламыз. Артық қисық кеткен жерлерін кесіп тастаймыз. Артық шетін тігіп алдық. Енді артығын кесіп алып тастаймын. Мінекей достар, өте жеңіл, өте оңай құрақ түрі.
тек қана ленталарымызды біркелкі қылып матаның үстіне қойып тігіп аламыз. И оны квадрат қылып кескілеріңіз келсе, оны кесіп аласыздар. Болмаса бұрыш қылып тіксеңіздер де болады. Мен мұнда қалған құтқан маталардан жасалған құрақ болып шықты бұл. Мына жерде квадраттың шеті бұрыш болып кетті, ештеңе етпейді. Ерекше құрақ түрі. И оңай, жеңіл құрақ десек те болады. Біреуін квадрат қылып кестім, біреуін бұрыш. Әдемі құрақ болып. Құрақ екені көрініп тұр. Жақсы сау болыңыздар. Өте жеңіл тігіп үйренгенге әдемі құрақтар. Кішкентай ғана құрақ болып шықты.